Алып ер тұңға дастаны. Тақырыбы: алып ер тұңғаның ерлігін, батырлығын, беделін, басынан кешкендерін сыр шерту, жоқтау. Идеясы: Тұран елін сыртқы жаудан қорғау, түркі жұртын ішкі ынтымақ бірлікке үндеу, туған жердің абырой-даңқын арттыру. Жанры: дастан, жоқтау жыры. Кейіпкерлері: қосымша. Алып ер тұңға Тұран елінің көсемі. Алып сөзінің мағынасы қаһарман, мықты қол, басшыға берілетін әскери титул. Тұңға сөзінің мағынасы жолбарыс текті аң. Барысхан деген ұлы мен Қаз есімді қызы болған. Қаз ойын серуен құрған шаһары, екінші қаласы Қаз суы, ілеге құятын өзен бойында. Қаздың күйеуі Сияуыш. Маңызды деректер. Тұран түр елі, түркілер елі деген сөз. Иран патшалары мен Афрасияптың соғысы Сейхун, Сырдария, Жейхун, Әмудария шекарасында болған. Алып ер тұңға өлімінен бастау алатын жоқтау. Замана түгел күйреді. Білімді жақсы сиреді. Білімді батыр жүнжіді. Замана аты жаншыды. Ізгілер тәні жейдіді. Жерге тиіп сүртілер. Деген жолдарда алып ер тұңға өлімін жалпы замана, өмірге байланыстыра жырлаған. Халықтың қайғысы қатты болғанын бөрдей жұрт ұлсып деп жеткізген. Батырынан айырылған халықтың қандай күйге түскенін замана түгел күйреді деп сипаттаған. Көркемдік құралдар: жоқтау, арнау, кейіптеу, градация, метафора, теңеу, эпитет және